Саған, ана! Рахмет саған, ана! Мені тастап кетпегенің үшін, жетім бала етпегенің үшін, тек тіліңді жоғалтпай, темекіде шекпегенің үшін, рахмет саған, ана! Жаман жолға түспегенің үшін, адал еңбек істегенің үшін, балаларыңды ойлап болашақ арақ сірә ішпегенің үшін, рахмет саған, ана! Әркімді бір сүймегенің үшін, әркімге бір тимегенің үшін, ұрпағың үшін үнемдеп қымбат киім кимегенің үшін, рахмет саған, ана! Маған бәрін әпергенің үшін, мінезімді көтергенің үшін, 12 мүшемді сау қылып дүниеге әкелгенің үшін, рахмет саған, ана! Кінәм болса, кешіргенің үшін, ауыр бейнет кешіргенің үшін, ауырмайтын, аман сау адам қылып өсіргенің үшін, рахмет саған, ана! Сенің әрбір жылағаның үшін, жоқтан барды құрағаның үшін, бақыт үшін балаңдың барлығына шыдағаның үшін, рахмет саған, ана! Арсыз іске бармағаның үшін, апорт жасап алмағаның үшін, рахмет саған, ана! Балаларыңды ойлап шырылдап бар бұрыңды арнағаның үшін, рахмет саған, ана! Болашақ менің баламның атынан, бұрынғы ата бабамның атынан, 7 миллиард адамның атынан, 18 мың.